Қаңтардың 6-сынан 7-сіне қараған түні православ дініндегілер үшін қасиетті мереке Рождество тойланды. Осыған орай Көкшетау қаласында орналасқан шіркеуге 100-ден астам адам жиналды. Сондай ғибадатханаға келген қадірлі қонақтардың арасында облыс әкімі Ермек Маржықпаев, өзге конфессия өкілдері де болды. Рождество православиеліктер үшін қасиетті мереке. Бұл күні аймақта орналасқан шіркеулерде салтанатты іс-шара өтеді. Қасиетті мерекелік шара бұл шіркеуде алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Салтанатты шараға Серапион Мырза да келіп, жиналған қауымды мерекемен құттықтады. Бүгін біз үшін аса қасиетті мереке, сондықтан осы ғибадатханаға жиналып отырмыз. Өзінің ұлылығы мен сұлулығының арқасында біздің өңірдегі жақсылыққа жаны құмар, мейірімді жандардың көп екенін аңғарғандаймыз. Облыс әкімі Ермек Боранбайұлы бұл шіркеудің құрылысын аяқтауына зор үлес қосты. Ризашылығымызды білдіреміз. Бұл шіркеу осыдан бір жыл бұрын пайдалануға берілді. Бүгінде православия дініндегі қала тұрғындарының көбі осы ғибадатханаға келіп құлшылық етеді. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев Рождество мерекесіне қатысып барлық христиандарды қасиетті мейраммен құттықтады. Сердечно поздравляю вас. Құрметті ақмолалықтар, жерлестер, сіздерді православиялық христиандардың ұлы жарқын мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Христиандардың басты және сүйікті мерекесінің бірі дәл осы Рождество. Бұл мейрам жүректеріне қуаныш бөліп, жарқын үміттерге жетелейді. Елімізде дінге еш шектеу жоқ. Сондықтан христиандар мен мұсылмандардың мерекесі кең көлемде аталып өтіледі. Сындық Наурызбаева, Александр Гауырт, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.